Қайырлы күн баршаңызға, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен перловкадан жасалынатын сорпа тамақтың рецептімен бөлісемін. Өте дәмді, денсаулыққа пайдалы, сүйекке, тырнаққа, шашқа, адамның ағзасына өте пайдалы сорпа жасап көруге кеңес беремін. Егер каналға тіркелмеген болсаңыздар, каналға тіркеліп қойыңыздар. Сонда сіздерге жаңа видеом ашылатын болады. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Алдымен етімізді турап алдым. Етім дайын. Енді пиязымызды жуып, ашып, тазалап, артық керемеш жерлерін алып тастап, екіге бөліп, сақина тәрізді майдалап турап аламыз. Пиязымыз дайын болды. Енді сәбізімізді майдалап төртбұрышты қылып турап алатын боламыз. Сорпаға майдалап туратыным балаларыма осылай ыңғайлы болады жегенге. Сондықтан осылай майдалап турайтын боламын. Сәбізіміз дайын болды. Енді сарымсағымызды да майдалап турап алатын боламыз. Сарымсағымыз тамағымыздың, сорпамыздың дәмін жақсы келтіреді. Сондықтан сарымсақ қосуға кеңес беремін. Сарымсағымыз да дайын болып қалды. Турап болдық. Енді қазанымызды ысытып, ішіне 2-3 қасықтай майымызды құйып, пиязымызды салып қуыратын боламыз. Пияздың үстіне енді етімізді салып қуырамыз. Етіміз қуырылғанша перловкамызды жуатын боламыз. Жарты кеседе перловка қосатын боламын. Перловкамызды әбден бірнеше қайтара су тазарып мөлдірдей болғанша тазартып жуатын боламыз. Бірнеше қайтара. Бірнеше рет жуамыз. Әбден тазарып жуып алдым. Енді үстіне қайнап тұрған суымызды құйып, кішкене қасықтың көмегімен араластырып, қақпағын жауып, бұқтырып қоямыз. Оған дейін етімізді, көкөністеріміздің барлығын қуырып дайындаймыз. Сарымсағымызды саламыз және үстіне сәбізімізді салып қуыратын боламыз. Дәміне қарай қара бұрыш саламыз. Дәміне қарай және паприка салатын боламыз. Дәміне қарай тұз салатын боламыз. Енді бір ас қасықтай томат пастасын салып, жақсылап барлығын араластырып, қуырып аламыз. Салқын суымызды үстіне құямыз. Мен 2 литрдай су құйдым. Енді қайнағанша астын қатты отта көтеріп, қайнатып аламыз. Қайнап бастады. Енді бұқтырылған перловкамызды салып бірге қатты бір астын қайнатып алып, сосын астын басып, баяу отта пісіретін боламыз. Қайнап жатыр сорпамыз. Етіміз жұмсарғанша картопымызды ашып, жуып тазалап, енді картопымызды да майдалап төртбұрышты қылып турап алатын боламыз. Картопымыз дайын болды. Картопымызды да енді сорпаға саламыз. Жақсылап бір араластырып, картопымыз піскенше баяу отта пісіретін боламыз. Сорпамыз дайын болып қалды.
Біздің сорпамыз міне дайын болды. Өте дәмді, керемет болып шықты. Жасап көріңіздер, өте пайдалы. Адамның ағзасына жасап көруге кеңес беремін. Өте дәмді болып шығады. Егер каналға тіркелмеген болсаңыздар, каналға тіркеліп қойыңыздар. Сонда сіздерге жаңа видеом ашылатын болады. Сау болыңыздар, баршаңызға ас болсын.